Күлкім келіп тұр. О, бүгінгі күнді күлкі күні деп жариялаймын. Бәрі күліп жүрсін. А егер де егер біреу күлмейтін болса, басын алам. Бәріне айтып бар. Басын алам. Тап-тақсыр. Сен неге күлмейсің не? Бүгін күлкі күні екенін білмейсің ба не? Білмеймін, Сұлтан, білмеймін. Сен білесің ба, кім бүгін күлмейді, соның басын алам. Қайталап көрейін, Сұлтан, қайталап көрейін. Тап-тақсыр. Мына мен мазақ қылып жатқан сияқты ғой, а? Басын алыңдар. Сұлтан, қайталап көрейін, Сұлтан. Сұлтан. Тақсыр. Затым болса айт. Сіздің кіші ұлыңыз, тақсыр, кеше шайқаста жеңіліп, әскерінің барлығынан айырылып, жерін алдырып қойыпты. Негізі тақсыр, бұл күлетін нәрсе емес. Күлетін нәрсе емес. Басын алыңдар. Жоқ, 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 тақсыр, мен күлдім ғой жаңа, тақсыр. Мен де күлдім. Менде тағы бір жаңалық бар, тақсыр. Қандай? Сыртта сіздің енеңіз келіп тұр. Басын алыңдар мынаның. Тақсыр, мен... Енем келіп тұр? Иә. Ай, күйеу бала, амансың ба? Бүгін күлкі күні деп жариялаған екенсің. Өзің көңілсізсің ғой. Күлкі күні емес. Ене, бүгін қонаққа бармайтын күн. А? Иә, қонаққа бармайтын күн. А, жарайды, онда ертең келейін. Жоқ, жоқ, жоқ. Ертең де қонаққа бармайтын күн. Бір апта. А, бір ай қонаққа баруға болмайды. А? Бір ай қонаққа баруға болмайды. Ай. Бір жыл деу керек еді. Ене, бір жыл!